Сәлеметсіздер ме? Алдыңғы видеода осындай пицца құрағын тіктік. Бұл құрақтың түгілу жолын көргілеріңіз келсе, жоғарда подсказка шығады, соны басу арқылы көрулеріңізге болады. Енді осы құрақты пайдаланып, біздер жастықтың тісін тігеміз. Ол үшін ең бірінші мына дайын құрағымыздың өлшемін өлшеп аламыз. Мына менің дайын құрағым 43-43 сантиметр. Енді бірінші бұның айналасындағы суын тігеміз. Оны тігу үшін ең алдымен біздің дайын жастығымыздың өлшемін жазып алайын. 65 сантиметр. Дайын жастықтың өлшемі біздің 65-65 сантиметр болады. Мына дайын құрағымыз біздің 43-43 сантиметр. Енді айналасындағы суын тігу үшін алдымен мына екі шетін тігеміз. Екі жағын бірінші тігіп аламыз. Ол үшін 65 сантиметрімізден мына 43 сантиметрді аламыз. Сонда 22 сантиметр шығады. Бұл 22 сантиметрді екі жағына бөліп тігетін болғандықтан 22-ні бөлеміз 2-ге. 11 сантиметр болады. 11 сантиметр, енді бұған тігіске 2 сантиметр кетеді. 11-ге 2-ні қосамыз, 13 сантиметр болады. 43, мына ұзындығын өлшедік 43 сантиметр. Жаңағы өлшеген еніміз 13. 43-те 13 қылып 2 дана мата қиып аламыз. Ұзындығы 43 болады, ені 13 сантиметр болады. Міне 43-те 13 қылып 2 нені матамызды қиып алдық. Енді оны екі жағына тігеміз. Ол үшін мына матамыздың оң бетіне қаратамыз. Менің мына матамның оң терісі дұр көп білінбейді мына жерде. Сіздерде білінетін мата болатын болса, оң бетіне қаратып қоясыздар. Сосын мына шетінен түзу тігіспен тігіп шығамыз. Бірінші жағын тік болғасын, екінші жағында дәл солай қылып оң бетіне қаратып қоямыз. Шетінен түзу тігіспен 6-7 мм-де тігіп шығамыз. Басында аяғында закрепке беріп отырамыз. Бірінші жағын тігіп алдық, енді дәл сондай қылып екінші жағын да тігеміз. Міне екі жағын тігіп алдым. Енді қалған екі жағының суын тігеміз. Ол үшін жаңағы сияқты есептейміз. Бізге бар керек ұзындық 65 шығу керек. 65-тен мына ұзындығымыз осы ені 43 болып тұр. Сол 43-ті аламыз. 22 сантиметр болады. Екі жағына кететін болғандықтан 22-ні бөлеміз 2-ге. 11 болады. 11-ге тігіске қосамыз 2 сантиметр, 13 сантиметр болады. Енді мына ұзындық бізде қазір мына дайын тұрған ұзындық осы 65 сантиметр. Сонда бізге 2 мата қиып алу керек 65-те 13 сантиметр. 65-те 13 бір жағына, 65-те 13 екінші жағына мата қиып аламыз да, соны екі жағына тігіп шығамыз. Міне 65-те 13 қылып 2 матамызды қиып алдым, екі жағына қойып қойдым.
Мына жерде кыска сыякты бол көрүнүп туруу мүмкүн. Бул лайна мынау созулат го, сонда бул келет. 65'te 13 буган дал келет. Энди жаңагы сыякты кылып тигемиз. Мына матамызды лайнаны кайрып алабыз, оң бетин оң бетине коябыз. Егер кыйындау болса, инемен бекитип алыңыздар. Негизи инемен бекитип алган дурус болот. Бекитип, инемен содан кийин түзүү тигиспен 7 мм'де эки жагында дал солай кылып тигип чыгабыз. Мынау да солай болот. Мине түзүү кылып коюп алабыз, инемен бекитебиз де түзүү тигиспен астынан тигип чыгабыз. Заклепкамызды берип алдык, энди тиге беребиз. Мен айналасын суунун барлыгын тигип алдым. Энди бунун астарын тигемиз. Астарын тигүү үчүн биздерде мынау дайын үстүңгү бети 65'te 65 болуп чыкты. 65'te 65 квадрат мынау. 65 мына жагы 65. Энди астарына тигүү үчүн биздер замок саламыз. Замокка кошумча 8 см косабыз. Sonda uzunluğuna 8 cm kosamız. Yenin 65 kılıp ala veremiz. Uzunluğuna 8 kosamız. 65'ke 8'de kosanda 73 cm olad. Uzunluğu 73, yeni 65 cm matamızı kıyıp alamız. Mine 65'e 73 kılıp matamdı men kıyıp aldım. Yendi bunun астына 20 сантиметр белгилеп алабыз. Мына 20, экинчи жагынан 20. Осы 20 сантиметрimizi сызып алабыз. 20 сантиметр сызып алдым. Энди осы 20 сантиметр матамызды кыйып алабыз. Мине 20 сантиметр матамды мен кыйып алдым. Энди бул матага орунбайбыз, алып тастайбыз. Энди мына калган 53 сантиметрлик матамыздын мына астынан 8 сантиметр белгилеп алабыз. Эки жагынан да 8 сантиметрди белгилейбиз. Аны сызып алабыз. Аны сызабыз да, бирок кыймайбыз. 8 сантиметр белгилеп сызып алдым. Энди буну мына матамыздын шетин кайрабыз. Осы 8 сантиметр сызыкка дейин бирдей кылып, осы менен бирдей кылып кайрабыз да, жакшылап үтүкпен басып алабыз. Мына жерден үтүкпен басабыз. Матамды үтүктеп алдым. Мине. Энди осы жерге замок салып тигемиз. Замогумузду алабыз. Мына замогумуздун тагылатын жагын
Tümünge karatıp salamız. Tümünge karatıp bosayınan koyup alamız. Müne. Sosun. Müna şetinen bastı. Müna artığı şıgıp tıra beret. Artığın sonundan kıyıp tastayımız. Müna şetinen bastı. Tığıp şıgamız. Müne müna matamız kayırılıp tırgan jeri. Soğan müna zamoğumuzdun tağılatın jağının astına karatamız. Bosayınan koyup alamız. Sosun. Мына шетін тігіп шығамыз. Замок тігерде осындай замокқа арналған әдейі лапкасын қойып аламыз. Басында заклепка береміз. Ары қарай осы мына шетпен тіге береміз. Аяғында тағы заклеп береміз. Замоктың бір жағын тігіп алдым. Міне. Енді осыған мына қалған 20 сантиметр жаңа қиып алған матамызды қосамыз. Мына тігіліп тұрған жағы мына теріс беті, матаның теріс жағы. Мына матамыздың да теріс жағын аламыз. Мына замоктың мына жағына қойып Ne? Bulayınan koyu alamız. Koyamıza oselayınan tıkıp şağımız tüzüp tıkıspen. Müne müne jana tıkılgen jerimizde alamız. Müne matamızdı bulayğaray kayırıp jüveriyemiz. Aslına gire zamoktyn. Sosun müne matamızdın 20 cm'lik müne matamız. Sonun müne jağında ters jağırap tırat. Müne jağına on jağırap tırat. Bulayınan koyu alamız. Мына оң бетті мен оң бетті мына жерде беттесіп тұрады. Сосын мына екеуін бірдей қылып аламыз. Мына мата мен мына мата екеуі бірдей болады. Мына шетінен түзу тігіспен тігіп шығамыз. Заклепке беріп аламыз. Мына матамызды былайынан астына қарай қайырамыз замоктың астына қарай. Тек мына Замок пен мына астында 20 сантиметрлік мата екеуін ғана тігеміз. Мынаны қосып тігіп жібермейміз астындағы матаны. Соңынан келгенде тағы заклеп көреміз. Міне замогымызды тігіп алдық. Мынау теріс беті, міне оң беті. Мына жері осылай болып тұрады. Енді мына астары замогын дайындап алдық. Енді астары мен үстін бірге қосып тігеміз. Мына астарымызды оң бетін өзімізге қаратып қоямыз. Соның үстіне мына үстіңгі бетін қоямыз. Үстіңгі бетін теріс бетін өзімізге қаратамыз, оң бетін оң бетіне қаратып қоямыз. Екеуін жақсылап бірдей қылып беттестіріп қойып аламыз. Инемен бекітеміз. Сосын төрт жағын тігіп шығамыз. Басында заклеп көреміз. Бір-біріне беттестіріп, инемен бекітіп алдым. Енді түзу тігіспен тігіп шығамыз. Замокқа келген кезде мына замогымызды ашып жібереміз.
Ne zamoğumuzda açtık. Şimdi osının üstümen tigemiz. Tikken kezde mana zamoğumuz bitip bulaydan açılıp kalmağı kerek. Sonra tüzüleyip, jaqsılap kolumuzu ustap oturup, jaymen tigemiz. Mana jerde qayırılğan matamız var qoy, mana 8 santimetrlik qayırıp tikken matamız. Sonumuzda da düzüp qoyıp alamız jaqsılap. Zamokta tigip çıktık, şimdi artıqa tağı da bir tikemiz. Ары қарай жалғастырып тіге береміз. Замоктың екінші жағына келдік. Мына замогымызды былайынан қисайтып кетіп, қисайып қалмай түзеуіп қойып аламыз. Үстіндегі матаның бәрін түзеу қылып қоямыз да, жаймен үстінен тігіп шығамыз. Бір тіккеннен кейін екінші қайтара тағы тігеміз. Ары қарай тіге береміз. Төрт жағында түзу тігіспен тігіп шықтым. Енді төрт жағын шеттерін зигзаг тігіспен тігеміз. Мына шетінен, мына тігісіміздің өзіміздің жаңа тіккен түзу тігісімізден былай қарай шығып кетпеу керек. Соның оң жағынан 1-2 мм жеткізбей зигзагпен тігіп шығамыз. Зигзаг тігіспен тікпестен бұрын мына замоктың артық жерін мына екі жағында артығы бар ғой, сол артығын қиып тастаймыз. Содан кейін бар төрт жағын зигзагпен тігіп шығамыз. Төрт жағында зигзаг тігіспен тігіп шықтым. Жастық тісіміздің оңға жағын қаратып, ішіне жастық салдым. Жастық тісіміз дайын, міне осындай болып шықты. Мынау артқы беті, астары, мынау замогымыз. Жаңағы 8 см үстіндегі артық матамыз осы замокты жабып тұру үшін қолданылады. Осымен құрақ жастық тісіміз аяқталды. Менің каналыма кіріп қарағандарыңызға рахмет. Менің басқа да жұмыстарымды каналыма кіріп көрсеңіздер болады. Және де менің қазіргі уақытта мастер-классым жүріп жатыр. Бұл мастер-класста біздер құрақ көрпе мен құрақ жастықтың басынан аяғына дейін тігілуін үйренеміз. Ол жерде нүкте құрағы мен құдық құрағы көрсетіледі. Және замок салу, мата таңдау барлығы да жақсылап көрсетіледі. Егер мастер-класқа қатысқаларыңыз келсе, төменде описанияда менің барлық контакт номерларым жазылып тұрады. Соған WhatsApp-қа жазсаңыздар болады. Мастер-класқа тіркелу күнде жалғасып жатыр. Видеомды қарағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.